Bir қатар мемлекеттік қызметтерді қоғамдық ұйымдар мен бизнеске тапсыру жоспарланған. Осындай оңтайландыру ел экономикасының қарқынды дамуына ықпал етеді. Мәдениет және спорт министрлігінің әлеуметтік жобасын іске асыру, жаңашылдықты түсіндіру мен ұйымдастыру азаматтық альянс қауымдастығына жүктелді. Осы бағытта өткен алғашқы шара жайында толығырақ келесі бейнематериалда. Бүгінгі семинардың мақсаты әлеуметтік саясатты реформалауда, мемлекеттік қызмет түсінігін зерттеу және оларды азаматтық қоғам институтына тапсыру мүмкіндігін талқылау. Облыстық азаматтық альянс қауымдастығы ұйымдастырған жиынға мемлекеттік органдардың қызметкерлері, қоғамдық бірлестіктердің өкілдері шақырылды. По социальному проекту Министерства культуры и спорта. Әлеуметтік жобаны іске асыру барысында біз облыс орталығы мен аудандарда арнайы топ құрып, ең әуелі қазір мемлекет атқарып отырған функциялар мен қызметтердің қайсысын қоғамдық ұйымдарға тапсырған дұрыс, оған осы ұйымдар дайын ба, дәрежесі жеткілікті ме, біліктілігін арттыру үшін қандай шаралар қолдану қажеттігін анықтауымыз қажет. Жиында 800-ден астам мемлекеттік қызмет түрі талқыланатын болады. Олардың ішінде министрліктер жүргізетін мониторинг жүргізу, тұрғындар арасында түсіндіру жұмыстарын жүргізу, әдістемелік жетекшілік ету мен үйлестіру және тағы басқалары бар. Ұйымдастырушылардың айтуынша мемлекеттік функцияларды оңтайландыру реформасынан кейін жұртшылық алатын қызмет сапасын жоғалтпайды. Мы же хотим сделать не хуже, а лучше. Біздің басты мақсатымыз қазіргі жүйені жетілдіру, қоғамдық ұйымдарға тапсырылатын қызметтің сапасын жақсарту, сонымен қатар мемлекеттік функцияларды оңтайландыру арқылы билік басындағылар қоғам өздері атқара алатын қызметке емес, одан да маңызды іспен айналыса алады. Осының бәрі ел экономикасының дамуына ықпал жасайды. Жиында айтылғандай, бұл өте күрделі үрдіс, оны кезең бойынша жүргізу керек. Сарапшылар дайындаған ұсыныстар осы жылдың желтоқсан айында қорытындыланып, бір жүйеге келтірілмек. Әсіл Оразбаева, Ерлан Қалиев, ақпарат.